Байтерек ауданының тұрғындары белгілі қоғам қайраткері, саясаттанушы, республикалық ономастикалық комиссия мүшесі Дос Көшіммен кездесті. Облыстық тілдерді дамыту басқармасының ұйымдастыруымен өткен шара ономастика мемлекеттік идеологияның негізі тақырыбында өрбіді. Спикер жергілікті халыққа ономастика мәселелерінің бағыт-бағдарын сүндіріп, көпшіліктің көңілін көптеткен сұрақтарға жауап берді. Қоғам қайраткері Дос Көшімнің жұмыс сапарын алғаш бұл Бәйтерек ауданда бастауы тектен тек емес. Бүгінде астықты өлке отаршылдық пен тоталитарлық дәуірлерден қалған атаулардан біртіндеп арылып келеді. Дей тұрғанмен көкейтесті мәселе күн тәртібінен түспей тұр. Дос Көшімнің айтуынша, кей тұрғындар ономастиканы орысша атауларды қазақыландыру деп түсініп жатады. Бірақ бұл қате пікір. Өткені түрлі жағдайларға байланысты қазақ атауларын да ауыстыруға тура келеді, дейді спикер. Идеологиялық тұрғыдан ескірген атаулар дегенде неліктен оны алып тастап жатырмыз? Себебі советтік заман кетті, социализм кетті. Неге сол адамдардың аттары немесе сол туралы сөздер сақталады? Бұл ақылға сыймайтын мәселе. Сол ауыстырылып жатыр. Кей жерлерде тарихи атаулар қайтарып беріліп жатыр. Патшалық Россияның отаршылық кезінде келіп, талай қаланы, талай елді мекені атын ауыстырды ғой. Соның бәрін қайталап орнына келіп жатыр. Қысқасы, бұл табиғи процесс, бұл бүкіл дүниежүзінің тәжірибесі, барлық жерде осындай нәрсе жасалып жатыр. Ең үлкені Ресейде. Ресейдегі 7000-нан астам елді мекені аты ауысты. Мәселен, осыдан біраз жылдар бұрын атаусыз қалған нысандарға жер бедеріне қатысы жоқ атаулар берілген. Соның кесірінен белгісіз байлар мен белгісіз батырлардың есімдерінен жасалған антротопонимдер қаптап кетті. Жер мен су, аты мен затымен қоса сол жерді мекендеген халықтың байлығы екенін ескерсек, ондай бей-берекеттікке жол беруге болмайды, дейді Дос Көшім. Орыс тілді қазақ тілді болып, біреулер түсініп, біреулер түсінбей, белгілі бір түрде бірін-бірін қолдамай, не болмаса өздерінің аттарын сол кезде сақтап қалғысы келіп жатқандар бар. Оларға мүмкіндік берілу керек, олар дәлелдеп шығу керек. Бірақ дәлел жоқ болса, сол адам не істеді осы елді мекенге аты бар адам? Бұрын осы деревняны тек құрған үшін ба? Жоқ әлде шындығында да осы Қазақстанға, батыс Қазақстанға, не болмаса осы елді мекенге қандай еңбегі сіңді? Қандай қоғамдық бір адам таңғаларлық аты қалатындай жағдай жасады десе көбісі жауап бере алмайды. Мәселен, Бәйтерек ауданында 40-тан астам ұлт өкілі 50 мыңнан астам халық тұрады. Оған 68 елді мекен мен 22 ауылдық округ кіреді. Биыл 3 округ пен 7 елді мекеннің атауын өзгерту бойынша жасалған ұсыныс облыстық ономастикалық комиссия тарапынан қолдау тапса, 7 мектепке ұлт тұлғаларының есімдері берілді. Енді бізде қазір жайлап-жайлап өзгеріп келе жатыр ғой. Мектебіміздің өзі биыл белгілі ақын Қадыр Мырзалының атына көшті. Қадыр Мырзалы атындағы қазақ мектебі болып өзгердік. Сол сияқты енді болашақта мынау Түрекін елді мекенінде қазақша атауға ие болады деген ниеттеміз. Ал келген енді айтылған мәселелерді жан жақты заң жүзінде жүзеге асыруға тілектеспіз. Бүгінде облыстық ономастикалық комиссия мүшелерімен моральдық, идеологиялық тұрғыдан ескірген атаулардан арылу және тарихи атауларды жаңғырту бағытында тиісті жұмыстар жүргізілуде. Ағымдағы жылы облыстық ономастикалық комиссияның отырысы өтті. Ол жерде 115 көшенің атауын өзгертілді, 10 қорытынды берілді, және 11 елді мекен атауын өзгерту жөнінде 10 қорытынды берілді. Алайда бүгінгі таңда биылғы жылы халық санағының өтуіне байланысты бірінші мамыр бірінші қараша аралығында халық санағына байланысты уақытша тоқтатылды. Кездесу соңында қатысушылар мейманға өз сауалдарын жолдады. Кейін тағылымды шара Шапов, Янайкин ауылдарында жалғасты. Гүлсара Маратова, Талғат Мұратбаев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.